Елімізде бұл алғаш рет ұйымдастырылған халықаралық еріктілер форумына қаламыздың 100-ге жуық жасы атсалысты. Облыстық жастар ресурсы орталығының мәліметінше, қазір өңірде 30-ға жуық еріктілер тобы бар. Бүгінгі жиынға жастармен қатар Орынбор облыстық жастар саясаты департаментінің өкілдері мен Біріккен ұлттар ұйымы Қазақстандағы дамыту бағдарламасының Ақтөбе облысы бойынша филиалының өкілі қатысты. Шара барысында форум қонақтары еріктілерге арналған ақпараттармен бөлісті. Форумда жастар бір-бірімен пікір алмасып ой бөлісті, сондай-ақ ерікті жастар бір-бірімен тәжірибе алмасты. Олардың жобаларын келесі жылы жүзеге асыру жоспарланып отыр. Келесі жылы студенттік кредит деген мәселе, яғни қолға алынып жатыр. Олар сайтқа қалай тіркелу керек, қандай оларда қандай жетістіктері болу керек, осы студенттік кредиттің иегері болу үшін қандай талаптар бар деген секілді барлық мағлұматтар айтылатын болады. Және біздің тарапымыздан да келесі жылы қандай жобалар болады, мына жаңа айтып өткендей біздің бірлесіп ұйымдастырып жатқан Біріккен ұлттар ұйымының дамыту бағдарламасы, оларда да өте көп жобалар бар келесі жылы, осы нақты еріктілерге бағытталған. Форум бағдарламасына сәйкес қаламыздағы үздік еріктілер топтарының көрмесі ұйымдастырылды. Көрмеде олардың жұмысы атқарған шаралары және жетістіктері көрсетіледі. Шара соңында үздік 25 еріктілер тобы облыс әкімінің алғыс хатымен және естелік сыйлықтармен марапатталды. Кеш соңы концерттік бағдарламамен жалғасты. Асель Салимова, Алия Асылханқызы, Сергей Калашников, Тәулік.